Баршаңызға сәлем, менің асханама арнасына қош келіпсіздер. Бүгін менімен бірге дәмі өте керемет, барша жанның көңілінен шығатын восточный пирогын дайындаңыздар. Пирогымызды дайындау үшін ұнымызға 1 шай қасық разрыхлитель немесе ас содасын қосамыз. Салқын сары май қосамыз. ұн мен майды қолымызбен екелеп крошка жасаймыз. Bir dana жұмыртқаға қант қосып, жақсылап араластырып аламыз. Жұмыртқаны крошкаға қосып, жақсылап араластырамыз. Bir келкі жұмсақ қамыр илейміз. Дайын болған қамырымызды пакетпен орап, немесе бетін жауып, салқын жерге 10-15 минутқа алып қоямыз. Дайын болған қамырымызды арнайы қалыпқа бортик жасап осылай жайып аламыз. Қамырымыз піскен кезде бір келкі көтерілу үшін шанышқымен осылай тесіп шығамыз. Пирогымыздың салмасы ретінде мейіз қосамыз. Жаңғақ қосамыз. Қалауларыңызша кептірілген өрік немесе басқа да жеміс-жидектер қоссаңыз болады. Енді мейіз бен жаңғағымыздың үстінен қойылтылған сүтті, яғни сгущенканы бір келкі қылып туралап құямыз. Пирогымызды алдын ала қыздырылған пешке, пешіңіздің қуаттылығына қарай 180-200 градуста 30-40 минуттай пісіріп аламыз. Керемет пирогымыз дайын болды. Видеом ұнаса лайк басып, комментарий қалдырып кетіңіздер. Арнама жазылуды ұмытпаңыздар. Сіздермен болған менің асханам арнасы. Астарыңыз дәмді болсын.